Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Түркия енді ақыштан электроника тауарларын сатып алмайды. Бұл Ақ үйдің жаңа санкцияларына жауап. Ел президенті Реджеп Тайып Ердоған осындай мәлімдеме жасады. Түркия ел басшысы Америка Құрама Штаттарының мұндай әрекетін экономикалық шабуыл деп қабылдай. Саясаткер Түркия керек жарақтың бәрін өз ақ шығара алатынын алға тартты. Сияси дұрышымызды сақтап тұрмақтыр. Ертеректе мұның бәрі астыртын жасалатын еді. Енді сауда соғысы ашық түрде жүзеге асып жатыр. Осы мәселеге қатысты біз екі түрлі жауап қайтара аламыз. Бірі экономикалық, екіншісі саяси тұрғыдан. Одан бөлек біз ақыштан ешқандай электроника тауарларын сатып алмайтын болып шештік. Қаражатты сыртқа шашпай, ондай дүниені өзіміз ақ өндіріп шығаратын боламыз. Біздің оған мүмкіндігіміз жетеді. SpaceX 7 жыл бұрын шаттлдардың жабылуынан бері бірінші рет өзінің экипажымен таныстырды. Жоспар бойынша, қазір дайындықтан өтіп жатқан 9 ғарыштың 4-теуі келесі жылдың көктемінде орбитаға ұшырылады. SpaceX-тің президенті және атқарушы директоры Гвин Шотвелл барлық қауіпсіздік шаралары толығымен қамтамасыз етілмей, тәуекелге бел буа алмайтынын жеткізді. Мамандардың айтуынша, осы пилоттық жоба сәтті өтсе, бұл жеке сектордың халықаралық ғарыш станциясына экипаж жіберуіне жол ашады. Айта кету керек, мұндай жобаны қазіргі таңда тек қана Роскосмос өзінің Союз әуе кемесімен жүзеге асырып келеді. Осы пилоттық жоба негізіндегі экипаждың орбитадан Америка жеріне оралуы үлкен жетістік болмақ. Мен ғарышкерлер басқармасында қызмет етіп жүргенімде, Союздың ұшырылу сәтін бақылауға біздің қызметкерлерді арнай Байқоңырға жиі жіберіп отыратынбыз. Осы тәжірибе алдағы жоба кезінде септігін тигізеді деп сенем. Каспийдің мәртебесі жайлы конвенция елдер арасында өзара серіктестікті арттыра түспек. Ақтауда қабылданған тарихи құжат су қоймасын пайдаланатын елдер үшін саяси әрі экономикалық тұрғыда тиімді. Бұл әзірбайжандық сарапшылардың пікірі. Конвенцияның арқасында Каспийді жайлаған бес ел туындаған мәселелерді бірлесіп шеше алады. Көп жылдан бері Каспийдің мәртебесі белгісіз болғанымен оның маңында орналасқан елдер түрлі сала бойынша өзара келісімге келді. Өзінің жер ынтымақтастығымен Қазақстан, Ресей және Әзербайжан ерекше көзге түскені белгілі. Бұл мемлекеттер өзара су шекарасын анықтап, қауіпсіздік саласында серіктестік орнатты. Ендігі бес мемлекет тарапынан бекітілген құжат өзге де мәселелерді шешуге септігін тигізбек. Это ситуация, когда дипломаты говорят win-win. Дипломаттардың тілінде бұл елісінде win-win деп атайды. Яғни бес тарап ішінде тиімді құжат бекіді. Барлық сұрақтар жақынырады шешімін табатынына сенімдімін. Олардың қатарында су астын бөлі мәселесі де бар. Сондай-ақ, энергетикалық жобаларда жүздегі асу ықтимал. Бұның барлығы Қазақстанда бекітілген құжатта толығымен қамтылған. Қатысушы елдердің келесі қадамы конвенциядан туындайтын сұрақтарды оңтайлы шешу. Ең алдымен ұлттық секторды анықтап алу көзделіп отыр. Содан соң экология мен әскери қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған энергетика және көліктік жобалар бойынша серіктестік орнату жоспарда бар. На сегодня мы можем сказать, что қол қойылған құжат елдер арасындағы серіктестікті нығайта түсуге сеп болады. Бүгінде Каспий маңы елдер арасында бар жобалар тек дами бермек. Оның қатарында құбырлар жобасы мен жүк тасымалын арттыру да бар. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтып кеткендей, Каспий сенім мен бейбітшіліктің теңізі болмақ. Қабылданған құжат тараптардың серіктестікті дамытуға мүдделегендігін дәлелдейді. Сарапшылардың айтуынша, ол экономика, саяси және әскери саланы қамтиды. Бастысы, бұл келісім ынтымақтастықтың жаңа әрі тиімді кезеңі болары сөзсіз. Жансұлу Дүйсенәлі, Шафак Алиева, Айгүн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан. Ақтау саммитінде қол жеткен келісім ірі инвестициялық жобаларға жол ашпақты экономика ғылымдарының докторы Рахман Алшанов. Оның айтуынша, Каспий теңізі маңындағы бес мемлекет енді теңіздің әлеуетін құқықтық негізде тиімді пайдаланбақ. Әрі сенімді инвестициялық климат өңірдің экономикасын дамытудың бірден бір жолы. Өңірлік экономикалық келісімдер маңызды, ерекше орын алады. Қарасаңыздар, қазір Қазақстан Иран арасындағы товар айналысы өте жақсы дамып келе жатыр. Қарқыны өте жоғары. Басқа елдерге Иран арқылы жіберетін болсақ, темір жол салынды ғой. Түркменстан арқылы Иранға баратын жолдар. Оланды Үндістанға баратын, Африкаға баратын жолдар, Эмираттарға баратын жолдар дегенде, бұл бізге көп жүк таситын елге біз керек.
Біз он жібереміз, бидай жібереміз дегенде, жем жібереміз, арпа жібереміз дегенде, метал жібереміз, цемент жібереміз. Сонда бізге маңызды осы керекті дүниелер. Қызылорда облысының Жаңақорған аудандық тарихи өлкетану мұражайындағы кейбір жәдігерлер бүліне бастаған. Себебі тарихи құнды мұраларды жинақтап, насихаттаушы бірден бір мекеменің ғимарат талапқа сай емес. Мамандар музейге арнап уақыт талабына сай ғимарат салуды ұсынып отыр. Өңірдегі тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков толықтырады. Рахима Апсаттарова Жаңақорғандағы жалғыз музейдің негізін қалаған жандардың бірі. Кезінде ауыл аймақты аралап, құнды жәдігерлерді жинақтап, халқымыздың өткенімен бүгінін сабақтауға үлес қосты. Бүгінде қор сақтаушы болып қызмет атқаратын ол енді бір жылдан кейін зейнеттік демалысқа шықпақ. Алайда оның жас ұрпақты рухани кемелдендіру жолындағы армандары көп. Мысалы, соғысқа қатысқан кісілерге бір зал істесек, мысалы, ол нұр үстіне нұр болар еді. Мысалы, бізде этнография залы жоқ. Этнография залын қойсақ, ол да. Өйткені қазақ салтысы, бая көбі, келі, қари, сияқты асадалдарды сол этнография залына қойсақ, ол да күшті. Өйткені оқушылар соған қызығады. Бұл нысан кезінде аудармашылар дайындайтын орыс қазақ мектебі үшін 1904 жылы салынған. Содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Аудандық музейге бұл ғимараттың тек 236 шаршы метрі ғана бұйырған. Қалған бөлігі басқа мекеменің еншісінде. Мына аядай ғана қоймада 10 мыңнан астам жәдігер сақтаулы. Мына сөрелерде құнды жәдігерлер шаң басып тұр. Мәселен, мына қыш құмыраның сынығы Сығанақ қалашығының орнынан қазылып алынған екен. Ал мына 1967 жылы аудандық халық театрының ең алғашқы қойылымында пайдаланылған дулыға да осы жерде сақтаулы тұр. Музей қызметкерлері осындай тарихи байлығымыз қоймада шіріп, жойылып кете ма деп қауіптенеді. 10 мыңға жуық экспонаттың тек 747-сі ғана экспозицияға қойылып, қалған бөлігі қоймада шаң басып жатыр. Қор бөлмесінің де аумағы өте тар. Бар жоғы 19 шаршы метр. Оның бір бөлігіне ғимаратты жылытатын пеш орнатылған. Метал, тоқма бұйымдар мен қағаз құжаттарды тиісті талапқа сай сақтау мүмкін емес. Температуралық несіне байланысты, қалдығында сәйкестігіне байланысты бөлік-бөлік болып тұру керек. Бірақ біздің осы уақытқа дейін жинап, қолмен жинаған экспонаттарымыз кейбіреулі білінуде. Өйткені мекеменің ғимаратымыздың өрте тар болуында. 8 кісі бар бізде, енді қызметкермен қосқанда, мынау пол жүрісімен қосқанда. Соның 5-еуі қызметкер, 6 кісі директормен қосылып бір тар бөлмеде отырамыз. От жағушы бөлмесі тағы да сол қормен қатар тұр. Қорды іші 19 квадратный метр. Ал жауапты сала мамандары Жаңақорғанға жаңа музей салу үшін тиісті құжаттамалық жұмыстар қолға алынғанын мәлімдеді. Жаңақорған аудандық тарихи өлкетану музейлерінің құрылыстары тізбеге енгізілді. Енді осы 2019-2023 жылдарға осы аталған аудандық тарихи өлкетану музейлерінің жобалық сметалық құжаттамаларын әзірлеуге тиісті басқармаларға бюджеттік өтінім берілді. Аудан орталығында болашақ жаңа музейдің жер телімі де бөлінген. Қаржы қаралса, құрылысы да басталуы мүмкін. Нақты қашан екенін ешкім дөп басып айта алмайды. Ал музей қызметкерлері қараңғы қоймалардағы құнды мұралардың жарыққа шығар күні туса дейді. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Мың жылдық рухани жаңғыру немесе бауырлардың бас қосуы. Мажарстанда түбі бір түркі халықтарының кезекті құрылтай өтті. Екі жылда бір өтетін халықаралық шараға осыдан 1100 жыл бұрын ғұн империясының құрамында болған ұлттар мен ұлыстар жиналды. Бір кездері тілі мен ділі, жері мен қаны ортақ болған халықтар Будапештегі Атила Батыр алаңында бас қосты. Құрылтай ежелгі түркі халықтарының шеруімен басталды. Салтанатты шарада Қазақстан атынан сөз алған Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаев құрылтай қатысушыларына президент Нұрсұлтан Назарбаевтың сәлемін жеткізді. Сондай Қазақстанда ашылған ежелгі ғұндардың тарихы мен мәдениетін зерттейтін орталықтың жұмысы жайлы айтып берді. Бұдан бөлек Ақтөбе облысының атынан мажар еліне ұлттық нақышта безендірілген киіз үй тарту етіп, барша бауырларды Түркістанға қазақ жеріне тарихи туризм жасауға шақырды. Әрбір ұлт өзінің айтқанда тарихын, дәстүрін, салтын ұмытпау керек деген. Мен ойлаймын, осындай құрылтайлар бізде де өткізу керек.
мен бүгін енді ұсыныс айттым, осындай құрылтайды Ақтөбе қаласында да өткізсек деген. Осындай құрылтайлар көп болса, онда біздің ең негізгі өзіміздің ұлтымыздың бұл арғарай абырой бөгеді. Құрылтай қатысушыларының барлығы әйгілі ғұнға қанатын билеген Аттила батырдың ұрпақтары. Мажарлар батысқа қоныстанған шығыс халқы. Біздің халқымыздың санасында шыққан жеріміз Орта Азия екені жатталып қалған. Түркі халықтарының құрылтайы тарихымызды бұрмалағысы келетіндерге арналған үндеу екенін айтқым келеді. Атырау облысында президенттік бес әлеуметтік бастамасы негізінде қолға алынған 7-20-25 бағдарламасы бойынша алғашқы 10 отбасы пәтер иесі атанды. Жалпы облыс бойынша шілде айынан бері 40-қа жуық өтініш түскен. Оның ішінде 10 адам әзірге пәтер алып үлгерді. Оған қоса банк тарапынан 17 өтініш бойынша оң шешім қабылданып, тағы 6 тұрғынның құжаттары қаржылық ұйым сарапшыларының қарауына жіберілді. Әзірге аталған бағдарлама бойынша ипотекалық несие беруді екінші деңгейлі 7 банк жүзеге асыратын болады. Жеңілдетілген несие әр аймақтағы тұрғын үй нарығының бағасына сәйкес беріледі. Бұл бағдарламаның басты талаптарына келетін болсақ, Қазақстан Республикасының азаматтығы, атағында меншігінің болмауы, тұрақты табысының болуы, сонымен қатар атағында ипотекалық несиенің болмауы бұл 7-20-25 бағдарламасының басты шарттары болып табылады. Енді тағы да бір шарттарының бірі ол Қазақстанның үлкен қалалары, ол Алматы, Астана, Ақтау, Атырау қалалары үшін шекті соммасы 25 миллион болып белгіленіп отыр. Қалған өңірлер үшін 15 миллион көлемінде несие берілетін болады. Ақтөбеде энергия тиімділігі орталығы жұмыс істеп тұр. Мұнда баламалы энергия көздерін тиімді пайдаланып, жылу мен электр қуатын үнемдеуді үйрететін алаң ашылды. Ғимараттың өзі күн батареялар мен жел генераторынан қуат алады. Заманауи орталық жүйесіне көршілес көп қабатты үйлерді қосу жоспарда бар. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз тарқатады. Жылудың берілуін реттейтін қондырғы орнатқан үйдің тұрғындары біраз қаржы үнемдеп отырғандарын айтады. Бұрын екі бөлмелі пәтерге 5000-6000 теңге төлейтін болса, қазір 2500 теңгеге шығады. Қаланы жылумен қамтып отырған мекеме тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жаңғырту бағдарламасы бойынша жеңілдік жасап, 400-ге жуық үйге ортақ есептегіш орнатқан болатын. Кейін бұл жоба өңірлерді дамыту бағдарламасымен іске аса бастады. Автоматизированный тепловой пункт. Қондырғыны үйдің жертөлесіне орнаттық. Тұрғындар бір ауыздан қолдап осындай шешім қабылдадық. Жылу температурасын күн райына қарай реттеп отырамыз. Бұл өте тиімді. Ал жақында ашылған энергия тиімділігі орталығында мамандар баламалы энергия көздерін пайдалану әдістерін үйретеді. Экспо көрмесінен кейін қолға алынған жобаның құны 900 миллион теңге. Міне, мынау нағыз болашақтың энергиясы. Экспо ғимаратының шатырында күн батареяларының үш түрі орналасқан. Ғимаратқа қажетті қуаттың 30%-ға жуығын осы қондырғылар беріп отыр. Бұл үлгі ретінде жасалған жоба. Ғимараттың шатырындағы күн батареяларынан алынатын қуат салқын суды ысытуға жұмсалады. Яғни орталық су құбырынан келетін салқын су 65 градусқа дейін ысиды. Күн бұлттанса, қондырғы автоматты түрде табиғи газ көзіне қосылады. Салқын суды күн солес арқылы жылытып, біздің ғимаратқа көлемі 1 шаршы метр, 1 тонны суды қолдануға бере аламыз. Оны әдейі өзінің жалғастыратын қондырғылары бар. Бізде 10 пластинка қондырғы, мына ғимаратқа есептелген, 200 адам қолданылады ол әжетханаларда, столовыйларда ыстық сумен. 65 градус су, ыстық су шығып жатыр қазір. Энергия тиімділігі орталығында жедел басқару бекет ашылады, яғни Нұр Ақтөбе шағын ауданындағы жаңа үйлер орталықпен байланыстырылып, барлық коммуналдық қызметтер автоматты түрде басқарылады. Үйлерге ортақ есептегіштер орнатылып, жылу үнемдеу шаралары қолға алынады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24. Ақмола облысының Зеренді ауданындағы 40 жыл бойы жөндеу көрмеген жалғыз қазақ мектеп-интернаты толықтай қалыпқа келтіріліп жатыр. Күрделі жөндеу жұмыстарына облыстық бюджеттен 300 миллион теңге жуық қаржы қарастырылған. Осылайша 1970 жылдары салынған екі қабатты ғимарат бүгінде адам танымастай өзгеріп келеді. Мектепке есімі берілген Мәлік Ғабдуллиннің ескерткіші де абаттандырылған. Білім ошағында жыл сайын 300-ден астам бала тәлім алады. Мұнда жергілікті оқушылардан бөлек маңайдағы мектебі жоқ шағын 10 шақты
ауылдың балалары да келіп оқиды. Күрделі жөндеу жұмыстарынан бөлек мектеп жанынан жаңа спорт залы да салынып жатыр. Себебі бұрын оқушылар дене шынықтыру пәнін мәжіліс залында өткізуге мәжбүр болған еді. Енді алдағы жылдары бастауыш сыныптар корпусы мен жатақханада мектеп секілді толықтай қалыпқа келтіріледі дейді ұстаздар. Айта кетейік, жөндеу жұмыстары жаңа оқу жылына дейін бітеді. Өткен жылдары балаларға арналған жатақханада жөндеу жұмыстары жүргізілді, шатыр ауыстырылды, терезелер жаңаланды, пластик терезелер салынды, есіктер ауыстырылды және линолеумдар төселінді. Бастауыш корпус бізде бөлек. Ол бастауыш корпусқа қазіргі таңда батареялары алынып жаңадан орнатылуда және сонымен қатар терезелері ауыстырылады деп күтілуде. Оралда өндірістегі құзыреттілікте бағдарланған тәлімгерлік студенттердің сапалы кәсіптік даярлығының ресурсы тақырыбы талқыға түсті. Сөздердің дәстүрлі тамыз кеңесі аясындағы шарал ғашет жергілікті өндіріс орының базасында ұйымдастырылды. Мақсат кәсіптік техникалық білім алып жатқан жас мамандарды дайындауда тәлімгерлік мектебінің рөлін күшейту. Бұл ретте кәсіптік білім беру жүйесі мен өндіріс ошақтарының бір жағадан бас бір жеңнен қол шығара іс-қимыл жасау маңызды. Кеңестің секциялық жұмыстары барысында кәсіптік білім саласының мамандары мен болашақ жас мамандар өңірдегі трансформатор шығарумен айналысатын іргелі кәсіпорынмен жақынырақ танысты. Қазір жергілікті оқу орындарын тәмамдаған 15 шақты түлек осы зауыттан екі қолға бір күрек тапқан. Қазіргі таңда аймақта дуалды оқыту бойынша осындай 78 кәсіпорынмен 122 келісімшарт жасалды. Оның шарапатын 1657 студент білім алып жатқан 27 колледждің білім беру жүйесі көріп отыр дейді шараны ұйымдастырушылар. Біз дуалды обучение бойынша жас мамандарды практикаға қабылдаймыз. Оларды осы зауыттың ішінде станоктарға наставниктер үйретеді. Және де жақсы практиканы өтіп, жақсы өзін көрсеткен студенттерді біз жұмысқа қабылдаймыз. Біздің колледж студенттеріміз тек қана теориялық білім алып қоймай, сонымен қатар тәжірибелік білім, тәжірибелік дағдыларын жинақтау керек. Ол үшін енді біздің әлеуметтік әріптестердің жағы көмегісіз, ол бізде мәселені шеше алмаймыз. Сол себептен әлеуметтік әріптестермен бірлесіп, олардың өндірістік базасында қажетті жағдайлар ұйымдастырылған. Талдықорғандағы білім ордаларының бірінде шәкірттердің бәрі бірдей грантқа оқуға түсті. Бұл Алматы облысы бойынша осындай нәтижеге жеткен жалғыз лицей. Мұндай табыстың сыры неде? Тақырыпты өңірдегі тілшіміз сабақтайды. Мұхтар арнатындағы нөмір 24-ші лицейдің биылғы түлектері ұстаздарымен қоштасу үшін білім шаңырағына арнайы келді. Өткен жақында олардың кейбірі Астанаға аттанса, енді бірі Алматыға, тағы біреулері Қарағандыға жол тартады. Алды оларды қызыққа толы студенттік өмірі күтіп тұр. Әлби Қазиев ұлттық бірыңғай тестілеуден 112 балл жинап грантқа ие болды. Ол сабақты өте жақсы оқумен қатар республикалық пән олимпиадаларына қатысып жүрген. Биология пәніне ықыласы ерекше жастың алды арманы ғалым микробиолог болу. Мамандығым биотехнология, яғни өзімнің еліме, мемлекетіме болашақта үлесім қосам. Себебі биотехнология ол болашақ мамандықтардың бірі, ол өте медицинамен тығыз байланысты. Грантқа мектеп лицейдің 27 түлегі түгелді ие болды. Шәкірттердің көпшілігі техникалық жоғары оқу орындарын таңдаған. Бұл облыстағы осындай нәтижеге жеткен жалғыз білім шаңырағы. Түлектердің бәрі жақсы білім берген мұғалімдеріне дән риза. Тағы бір қуаныштары, биыл гранттардың саны 20 мыңға жетіп, оның ішінде техникалық мамандықтарға 11 мың орынның бөлінгені. Мен ойымша осы жас түлектер өте жақсы оқып, елімізді көркейтетін азаматтардың қатарына қосылады. Биылғы жыл лицей үшін ерекше болды. Бітірушілердің бәрі бірдей грантқа түсіп бір қуантса, 5 оқушы алтын белгіге лайық екендіктерін дәлелдеді. 8 оқушы үздік аттестатқа қол жеткізді. Ал лицей шәкірттері республикалық пән олимпиадаларына қатысып, 8 медальді қанжығаға байлады. 2018 жылы облыстық деңгейде үздік олимпиада команда деген номинацияға ие болдық. 33 баламыз сол олимпиадаға қатысып,
30 жаңағы бүкіл пәндерден жүлделі орын алды. Лицейде сабақ 8-ші сыныптан бастап 3 тілде, қазақ, ағылшын және орыс тілдерінде жүргізіледі. Кейінгі 2 жылда оқытушылар физика, химия, информатика, биология пәндерін ағылшын тілінде жүргізіп, мүмкіндіктерінің мол екендіктерін аңғартқан. Лицей ұжымының алдағы мақсаты шәкірттерге сапалы білім, саналы тәрбие беріп, жаңа оқу жылында да жоғары табыстарға жету. Тілеуғабыл Мыңжасар, Қаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.